Оны бүгінде бүкіл ел таниды. Ол Кикушинкай каратэден қара белбеу бірінші дан иегері. Ол туа бітті сал аурумен ауырады. Бірақ оның өмірге деген құлшынысы ерекше. Ол ізденімпаз, ол еңбек қор. Кім екенін түсіндіңіз ғой? Иә, ол Айдос Миянов. Айналысып еще дополнительно қосымша тренажермен жаттығы жақсаймын. Себебі тренировканы тастамау керек, өзбеу керек. Сол болшық еттеріне пайда берет. Сол осы тренажермен, тренажерлармен ұғы үйдесінде осылай дайындалып отырам. Қанша сағат дайындаласың? Осы тренажермен, осындай тренажермен үйге күн сайын 2 сағат, 2 жарым сағат дайындалам. Аяғыма, қай жағынан көбірек? Мына тренажерім жалпы аяғыма және жамбасыма. Мысалы, кейбірлері аяқты жоғары көтере алмайды, а мына тренажер аяққа осылай жүргенде аяқты кішкене жоғарыға көмектесуге соған үйретеді. Мына жерде? Енді мынау тренажерге келсек, мынау ең бірінші тренажерім мен 2001 жылы алынған. Сол кезде операциядан кейін дәрігерлер айтты, болшық еттерін жұмыс істету керек, қанды жүргізу керек. Сол үшін өскеменде мынау тренажерді тәтем алып берген. Мынау тренажермен 44 упражнение жасауға болады. Әртүрлі болшық еттерге, қолға болса да, аяққа да болса да сондай тренажер. Қанша істен жасауың керек? 2 сағат, 2 жарым сағат солай. Жарым, екі сағат. Кейбір 3 сағат. Организмға байланысты шыдайтын. Сосын былай аяқты қойып, мысалы былай қойып. Саған ешкім көмектеспейді? Жоқ, өзім бәрін істеймін. Өзім тренажерде отырамын. Бала кезінен шығыс күреске қызығатын, осындай кикбоксинг, айкидо, тэквондо, ушу, осындай бала кезінен қызығатын. Сол кезде бала кезінде айтатын, мен мұндай боламын, Брюс Ли сияқты боламын, Джеки Чан боламын. Сол кезде ешкім сенбейтін. А бірақ та бүкіл айтатын, плаванияға бар, немесе танысыға бар деп. Бірақ та бала кезінен шығыс күресіне арманым болады. Содан қайтпадым. Қабылдамады Айдосты. Ол барды, інісі апарды көп жерге. Олар как резко інісі тұр ғой қасында, енді все равно ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар деп айтады ғой. Сонда інісі тұрғанда они же не могут сказать нет деп, там ты инвалид деп айта алмайды ғой бетіне. Тем более інісі психолог, інісі тоже грамотный адам ғой. Ну они мягкой форме шығарып салады, что алмайтын. Ну Айдос оны понимает, он умный, и он не обижается. Его келеді деп дальше істейді, не останавливается. Ол оны Айдостың бетін қайтарып тастаса, ол оған құлап қалмайды. Нет, ол дальше істейді. Іздеп-іздеп тапты. Младший брат Айдос арестан. Айдосты інісі маған арқалап әкелді де, жекпе-жек өнері шеберлерінің бәрі ағамды жаттықтыруға қорқып алмады, сіз жаттықтыра аласыз ба деп сұрады. Мен оған өте ауыр болатынын ескерттім. Өйткені мен өте қатал ұстазмын. Я очень строгий мастер, поверьте. Уверенно өзін ұстамайды, вот как сейчас. Видите, он уверенно себя держит. А у кезде уверенно ұстамайды, ему общения тоже не хватает. Ну, он хотел быть как востребованный сюда. И Монаксы не только Айдосқа жена физически не берді сенсеге, он еще психологически рух берді Айдосқа. Прям вот тут все я благодарна, прям поддержала Айдосты. Когда я ему сказал, будет... Мен одан өте ауыр болады, талмай, таянбай, еңбек ету керек, аяқпен жорғалап, тіспен тістеу керек, сенің шаман келе ме деп сұрады. Ол шамам келет деді. Олай болса, сен өзің тұрып, аяғыңмен жүріп кетесің деді. Әрине басында қиын болды, себебі құлап кетуге мүмкін, бір жерім ауырды, баруға қиын, жалпы қыста, қиындық қыста. Күзде жазда, мысалы, көктемде қиын емес. Ал гололед болғанда, уже қар аяз болғанда, сол кезде видео дайындаламын.
өйткені ол енді ауырайға байланысты тайғана кейбір кезде сол кезде үйде осы тренажер осындай тренажерлармен үйде дайындаламын. Тренировки мен қорқамын, потому что на спорткомплекс Астана, видите, мы живем Алматинский район, ол Сарыаркинский, расстояние большое. Сонда барғанда я боюсь, вдруг упадет, бір жерін нетеді. А вообще көгеріп келеді, көгеріп на жерін жыртып алып, на жерін жыртып алып, на палецтарын жыртып алып. Мен көрем да, енді өзім, мне больно, мен айту сол көрсетпей, потому что көрсетсем ол ойлайды ғой, мамам переживает и начнет. А өзім поддерживаю, дух берем, нет, молодец, конечно, у тебя все получится. На самом деле, ішімде бәрі жылап, қан ағыватады ішімде, честно, вот солай. А потом уже, когда вот не говорю по ноге, за это Майдус, может, ты не поедешь, пропусти занятия. Ну, мне же самой, я про себя думаю. Пожалуйста, Бармаев, хочешь, ты летом пойдешь? Он говорит, о чем ты говоришь? Сидя в этот план, о чем ты говоришь? Конечно, я пою. Ты уже миномал создан. Ну, ладно. Ну, и с аппарата, а когда такси, он говорит, ты такси, ларда, прошу. Пожалуйста, крыш жерніші, пожалуйста. Кибор, гези, масала, тренировка. Бара алмасам да көңілім түсіп қалады, ашуланам. Вот сен кейбір кезде ата-анам жұмысы болмағанда өзім мініп таксимен барам тренировка, тастамаймын тренировка. У него есть дисциплина и сильная выдержка. Айдоста дисциплина және ұстамдылық бар. Жүгіру кезінде аяғы сүрініп құлап қалса, ол біздің көмегімізді қабылдамайды. Алғаш жаттығуға келген кезінде біз қолымызды созсақ, жоқ қажет емес, мен өзім тұрам дейтін. Оның сол тәуелсіздігі маған ұнады. И то, что типа он такой самостоятельный, мне очень сильно нравится. У Айдоса есть одно качество, плаваться, да, я сам, я подхожу, я сам. Вот его слово, я сам. И он то же самое в тренировке когда делал. Сенсей не те, но я сам. Вот это, по-моему, сенсею понравилось, мне кажется. И вот он постепенно не отступая шел. Залдың сыртында кездескенде я бір-бірімізге көмектесіп жүреміз дос ретінде. А залда оған кемін көмектеспейміз. Өзі сол үшін мінезі де қатты болды. Өз-өзінде өз-өзін аямайды. Сондықтан ғой осындай дәрежеге жетіп жүргеніне. Чёрный поезд первый данк. Айдос Медиан. Так мы с ним вместе 8 лет. Я сказал ему, если ты не сломаешься и дойдешь до черного пояса, Азамат, я сказал, что я ему вручу японские карате. Это специально для Айдоса. Я свое слово держу. Сенсей, спасибо за то, что повели меня до черного пояса, а также все ребята, которые меня поддерживали в данности. Ну а тебе хочу сказать, Айдос, ты не дополз, ты дошел до черного пояса и достойно защитил. А мы тебя поздравляем! Тебя! Ребята, вот они, все те, кто рад за Айдоса! Никогда в жизни не за свой черный дан. Өмірімде өз балаларыма немесе шәкірттеріме дәл бұлай уайымдаған емес. Өйткені Айдостың берілмейтінін, Айдостың біреуден аяныш күтпейтінін жақсы білем. Біз оған отыру үшін орындық ұсынғанбыз, бірақ ол 5 сағат аяғынан тік тұрып соңына дейін шыдады. Қуаныштымын. Ол еңбек, ұстазымның еңбегі, достарымның еңбегі. Біріншіден Аллаға рахмет, сол сондай жерге келген, сол қуаныштымын. Ну, конечно же, с Айдосом мы работаем. Әрине бұған арнайы дайындалдық. Айдоспен жұп болып жұмыс істедік. Дан-тест тапсырдық. Және ең бастысы, біз кей соққыларды оған үйлесімді етіп жетілдірдік. Міне бұл біз үшін революциялық әдіс болды. Яғни барынша қысқа, барынша жылдам қозғалыстар. 8 жыл ішінде Айдос керіліп тұрудан біраз нәтижеге қол жеткізгенмен аяғын жақсы көтере алмайды. Сондықтан қолының бұлшық еттерін нығайттық. Қазір Құдайға шүкір бір балдақпен барып жүрмін, далада қыдырамын, төсегімді жинаймын, тамақ ішемін. Бұрын оны өзім жасалмайтын ішінен. Бүгін бұрын анам тамақ тындыратын, інім тамақ тындыратын, далаға шығаратын. Қазір Құдайға шүкір өзім шығамын.
никогда айдосты қалдырмайды. Всегда бірге алып жүреді, и он сүйретіліп, снеме там, қажеге барауға барса барауға барады, қарағандыға барса қарағандыға, Алматыға барса Алматыға, бүкіл жерде. Вначале я переживала, все равно балам ғой там. Вдруг где-то упадет, и вообще басқа кісені в русқа түсіріп, ну, все, ұят деген бар ғой. Аха, жоқ қазір ғана, сен советті, жоқ, не переживайте. Айдос пен 8 жыл болды бірге қатысып жүргенімізге. Біріншіден келген кезде Айдос өзі жүре алмайтын еді. Қазір 8 жыл өтіп, енді өз аяғымен өзі келіп, қарау белбеуге жетті. Соған өте ризамыз. Енді алла қаласа жүгіріп кетсе жақсы болатын еді. Он один из тех мотиваторов, которые ты сам учаешься. Не те, которые там. Ол теледидар немесе әлеуметтік желі арқылы емес, кәдуілгі өмірде жаныңда тұрып жігер беретін жан. Онымен өзің барып сөйлесіп кетесің. Айдостай досымның барын мақтан тұтам. Ол туа бітті сал ауруымен ауыратынына қарамастан каратэмен шұғылданып, Кёкушинкай каратэден қара белбеу иегер атанды. Сондай досымның бары мен үшін мақтаныш. Каратэ. Вот. И так я очень им доволен. И говорю, что у меня есть такой друг. Егенде екінші отбасым деп санаймын, өйткені қиын жағдайда жігіттер көмектеседі, қамқор болады, керек болса келеді, алып кетеді. Сонда екінші отбасым деп санаймын. Айдостың туа бітті сал ауруымен туатын, іште жатқанда анасына дәрігерлер ескерткен, тіпті одан бас тартуға да үгіттеген. Бірақ мейірімге толы ана жүрегі тұңғыш перзентін далаға тастамай, оның бар ауыртпалығын көтеруді жөн деп санапты. Бірінші күннен мен сенген жоқпын. Только сразу тіледім, Алла Тағаланың осы баламды тірі қалдыршы. Қандай болса да бұл менің балам. Мен любой нәрсеге төздім сол кезде. Мейлі жүрмесе жүрмей-ақ қойсын, менің балам ол, мен оны ештеңе етпеймін. Бірақ осы уже бір ай өтті, екі ай өтті, оны емдеді. Потому что мен өзім требовала врачтардан. Адам болады Айдос деп. Бірінші күннен мен бәріне айттым. Адам болады, сөйлейді, жүреді. Маған айтыватса, ол сөйлемейді, ол жүрмейді. Мен жоқ, ол жүреді, ол сөйлейді. Ертең мындай жігіт боп шығады деп өзім. Өзім менің де сенім күшті болды. Мен бәріне қарсы тұрып айттым. Сосын даже менің мамам айтты, мынаны ұстауға келмейді ғой. Мынаны бітті дейді. Қазақтар бұрын мындай баланы тымаққа салып өсіретін, мынаны сен қалай өсіресің? Ол кезде памперс та жоқ, ештеңе жоқ қой, сол кез қой. Содан кейін міне медицинаға да бұл әлі непонятная ситуация болды. Если қазір медицина дамып кеткен болса, ол кезде ондай дамыған жоқ медицина. Дәрілерді бәрін жүріп, требовать етіп, соны айтып қой, Надежда Михайловна Петухова, сол кісіге үлкен рахметімді айтамын. Ол кісі осы Астананың, Целиноградтың мықты педиатр болды ол кезде. Ол кісі главный врач, Комсомольская деген бізде больницада болады. Сонда главный врач болды. Сол кісі ол маған поддержка беріп тұрды. И сразу Айдос бір жасқа келгенде, мен өзім біздің облздрав Мальцев деген кісі болған осы қалада. Сол кісіге дейін барып, Надежда Михайловна зам болды сол Мальцевтің облздравтың Петухова. Соған барып, мен өзім прям вот требовала, даже не просила, я требовала, дайте маған направление Москваға, мен апарам, емдейін боламын деп. Апардым. Москваға апардым Айдосты. Перзенті үшін отқа да, суға да түсуге дайын тұратын ана жүрек мұны менде тоқтап қалмады. Баласын емдету үшін қайқалаға барса да, дәрігерлерге тура кіріп барып, өз үйіне тіркеуге қоюын талап етті. Мұндай қайрат пен мінез нәтижесін берді де. Тіпті Айдостың білім нәрімен сусындап шығуына барынша күш салды. Бүгінде біздің кейіпкеріміз Дінмұхамед Қонаев атындағы колледждің екінші курс студенті. Хорошо учится колледжда. Он так успевает на юриста. Он сам выбрал, он учится. И қазір он ищет. Канаду он ищет қазір. Америку ищет. Он сам ищет, где ему дальше учиться. И прям стремится к этому. Он прям перезванивается. Я слышу. Да, да. Не только спорт, он еще жаңағы несімен. Өзінің направлениесімен. И жаңағы он же хорошо говорит русский, казахский, английский. Это для него ерунда. Он как бы сияқты сөйлейді. Свободно говорит. Вот сейчас он на английском иностранный термин он и пишет. Он еще стремится қазір IELTS сдать. IELTS это очень сложно, кто понимает. Есть шылбұрын алдында бірінші директор фильм шықты менің. Мечты приводят к целям деген осындай. Себебі мен Голливуд жұлдыздармен мұнда араласам, Америкадағы солар келді.
Кэри Хироюки Тагава, сондай Марк Дакаска, сондай жолдыздармен араласам. И сол себеби, олар менин өмір баян кинон көріп, Астанаға келіп танысып, солай мен. 5 жыл бұрын олар Айдосқа келді. Я подумал, что это фантазия. Өтірік деп. Если біздің жақтын кісілер Айдосты керек болса, зачем Айдос шетелдегі адамға керек деп өзім солай ойладым. Он неизвестный, он никто. Это қазір его плеватор, да, что он единственная касса в мире, ДЦП, осындай черный пояс қадашуан. А ол кезде 5 жыл бұрын білмейді ғой Айдосты. Сонда біздікіне келгенде, ол кісілер айтты, келіңіздер, үйгілің етті жоқ. Біз өзіміз Айдосты алып кетті, да, кафеға барып, они прям вот Айдосқа дальше дух берді. Кэри Хироюки Тагава. Сол басында мені көріп, мені жайлы Голливудтан келіп, кино түсірмекші болды. Соған келістік, бірақ та осы пандемияға қарап, жағдайға соң Америкаға шыға алмадым. Олды келе алмады, мен де бара алмадым. Ну, никогда мен шығай жерде, менің балам там кем, инвалид деп айтып көргенімізді, мен всегда с гордостью айтам, менде осындай бала бар деп. Почему менің баламды кемсітуім керекпін? Почему ол действительно, ну как, это подарок? Кім біледі шығар, егер де сау адам туып болсам, қандай өмірім болушы еді, оны бір Алла біледі. Мүмкін осындай талпынысым болмаушы еді, тырысым болмаушы еді өмірге. Талпыныс демекші Айдос осыдан 7 жыл бұрын досымен бірге өзі туралы талпыныс деген ән жазып, клипте түсірген екен. Шохан деген досым, ол Қазақстанда Астанаға рэпер атақты. Сол мен нөмір баянын көріп, тыңдап, олай жат. Айдос досым солай өмірде мысалы көп кісілер өкінет, қолы аяқ ауыр бар, сау бар, денсаулығы сау, қолы аяқ істейді, өмірге өкініп жүреді. Мысалы, қазір тема, мысалы, Қазақстанда көп балалар бар, ада жастар. Қолын түсіреді, суицидқа ілінеді, өзін қол жұмсырады. Солай сен, мысалы, мұндай жігіттің өмірі қандай, сен өміріңді ол талпынысып, өзінің мақсатына жетеді, өмірді сүйеді, өзінің жағдайына қарамады. Сондай жастарға кішкене үлгі болу, сондай себептен, сондай клип түсірдік. Тоқтама айналабе жерім, тоқтамай соға бергім менің жүрегім.